Сәлем балақай. Қалың қалай? Бүгінгі күнің қалай өтті? Бүгін не істедің? Балабақшадан келген боларсың. Балабақшада тәртіпті болдың ба? Жарайсың. Сенің тәртіпті болатыныңа мен сенімдімін. Мен саған бүгін ертегі айтып бермекшімін. Ертегі тыңдауға дайынсың ғой? Жақсы. Дайын болсаң, онда бастайық. Ертегі қарға мен түлкі деп аталады. Түлкі жол бойымен қарны ашып, ішегі шұрылдап келе жатады. Бір кезде алыстан биік тоғайдың басында отырған, аузында ірімшігі бар қарғаны көреді. Түлкі қуланып, қарға отырған тоғайға жақындап келеді де, қарғаға былай дейді екен. Қарға, қарғатай, сен осы орман ішіндегі ең әдемі, жүні жұмсақ құс екеніңді білесің бе? Оған қарға міз бақпастан үндемей отыра береді. Түлкі ары қарай, қайтсем ірімшікті қолыма түсірсем екен деп, айла амал ойластыра бастайды. Қарға, қарғатай, жүзің сондай шырайлы, сондай әдемі құссың. Сенің сұлулығың ерекше болып, алыстан көз тартып тұр. Қарға оған да үндемей, міз бақпастан ары қарай отыра береді. Түлкі ары ойланып, бері ойланып, ары қарай алдауға көшеді. Қарға, қарғажан, сен осы орман ішіндегі даусы ең әдемі құс екеніңді білесің бе? Сенің даусыңды естімегелі көп болды. Қане, әдемі даусыңмен ән шырқашы, дейді екен. Бағанадан бері үндемей тыңдап отырған қарға мақтауға есіріп, дандайсып, аузын ашып, қарқ деп әнін айта бастаған кезде, ірімшігі жерге түсіп кетеді. Соны аңдыған түлкі ірімшікті қағып алады да жеп қояды. Сөйтіп қарғаның азығы түлкіге жем болады. Бұл ертегіден қандай ой түйдің? Бұл ертегі бізге жамандықтан жиренуге, ешкімді алдамауға және мақтаншақтыққа жол бермеуге үйретеді. Енді ұйқыға жатып, тәтті түс көруіңе тілектеспін. Менің ертегім ұнаса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпа. Қош сау бол. Сәлем балақай, қалың қалай? Бүгін мен саған ең қымбат қазына жайлы әңгіме айтамын. Бір күні Әли есімді бала ауыл шетінде әкесімен бірге қыдырып жүреді. Күн шуағын төгіп, құстар әдемі сайрап жатыр. Ал әкесі болса, Әлиге сан түрлі сұрақтар қойып, оны ойландырғысы келеді. Балам, сен үшін ең қымбат қазына не деп ойлайсың? Деп Әлиден әкесі сұрайды. Әли болса сәл ойланып, ең қымбат қазына ол ақша, байлық деп жауап беріпті. Әкесі болса жымиып, жақсы балам, бірақ одан да қымбат қазына бар. Ойлан, дейді екен. Әли болса таңданып, ол не әке? Деп сұрайды. Ал сен қалай ойлайсың?
ең қымбат қазына ол не? Жауабын білесің бе? Жақсы, әңгімені ары қарай жалғастырамын. Әкесі қолын Әлидің иығына қойып, былай дейді. Дүниедегі ең қымбат қазына ол сенің ата-анаң. Өйткені олар сенің өмірдегі ең алғашқы ұстазың, ең жақын досың және әрдайым сенің қорғаның болып табылады. Алтын мен байлық жоғалуы мүмкін, ал ата-ананың махаббаты үнемі жаныңда болады. Әли болса, сәл ойланып қалады. Ол ата-анасының оны қалай жақсы көретінін, оған қалай қамқор болатынын есіне түсіреді. Кешке үйіне қайтқанда, үйіне жүгіріп кіріп, анасын құшақтай алады. Анашым, әке, сендер менің ең қымбат қазынамсыңдар, дейді. Ал ата-анасы қуанып, оны бауырына басады. Әли осы күннен бастап шын байлық ата-ананың махаббаты екенін түсінеді. Бұл әңгімеден қандай ой түйдің? Бұл әңгіме бізге ата-ананың бала өміріндегі ең қымбат қазына екенін көрсетеді. Алтын мен байлық уақытша, ал ата-ананың қамқорлығы мен мейірімі мәңгілік. Сондықтан да балақай, ата-анаңды құрметтеп, әрдайым көмектесіп, олардың жанында болып, мейірімін бағалау керек екен. Осыны мықтап есіңе сақтап ал. Жарай ма? Сәлем балақай. Қалың қалай? Бүгін бізге қонаққа Айсұлу мен оның қонжығы келді. Олар да сенімен бірге ертегі тыңдамақшы. Қане Айсұлу мен оның қонжығын жайғастырайық, ертегімізді бастайық. Бүгінгі біздің ертегіміз Арыстан мен Тышқан деп аталады. Арыстанның аң патшасы деп аталатынын білесің бе? Ол орманда аң патшасы деп аталады. Ертеде аң патшасы Арыстан орманда ұйықтап жатса, оның денесінен жорғалап бір тышқан жүгіріп жүріпті. Арыстан ұйқысынан оянып кетіп, тышқанға ызаланады. Ыза болып, оны қолымен ұстап алады да, өлтірмекші болғанда, тышқан оған жалбарынады. Құрметті Арыстан, мені өлтірмеңізші. Менің де бір пайдам сізге тиіп қалар. Мені қоя беріңізші, деп жалынады. Сонда Арыстан: сенің маған қандай пайдаң тиеді? Жарайды, мен сені босатайын, деп рақымшылығына бөлеп, тышқанды босатып қоя береді. Бір күні Арыстан орманда серуендеп жүріп, аңшылардың құрған торына түседі. Арыстан тордан босамақ болып, ары арпалысып, бері арпалысып, жан ұшырып ақырады. Бірақ тордан босай алмай қояды. Оны көрген тышқан Арыстанның қасына барады. Арыстан оған қарайды да: мынаған істер лажың бар ма? деп сұрайды. Сол кезде тышқан өзінің өткір тістерімен тордың жібін кеміре бастайды. Кеміріп, торды үзіп, Арыстанды құрсаудан босатады. Бұған Арыстан таң қалып, тышқанға риза болып, өзінің бұрынғы істеген ісіне өкініп, тышқанға рахмет айтады. Содан бері тышқан мен Арыстан
дос екен. Бұл ертегі бізге мейірімділік пен қайырымдылықтың шексіз екенін үйретеді. Қанша үлкен, күшті болып тұрсаң да, күнің бір күні кішкентай көмекке тәуелді болуың мүмкін екенін көрсетеді. Сәлем, балақай. Қалың қалай? Бүгін балабақшадағы күнің қалай өтті? Әрине, тамаша өткеніне мен сенімдімін. Көңіл күйің қалай? Көңіл күйдің көтеріңкі болуы өте маңызды. Солай ғой? Әрине солай, дұрыс айтасың. Сен ертегі тыңдағанды өте жақсы көресің, иә? Менің ертегілерім саған тек қана жақсы көңіл күй сыйлап қоймай, сонымен бірге сенің ой қиялыңды дамытады. Сондықтан міндетті түрде кешкі жатарда ертегі тыңдап жат. Жарай ма? Ал ендеше ертегімізді бастайық. Мен бүгін саған ерекше ертегі айтып беремін. Ертегі мақта қыз бен мысық туралы. Ертеде бір үйде мақта қыз бен мысық өмір сүріпті. Мақта қыз бір күні үйді жинап жүріп, мейіз тауып алады. Ол әрине өзінің досы мысықпен ол мейізді бөліп жегісі келеді де, мысықты шақырады. Мысықты ары шақырады, бері шақырады, бірақ мысық дер кезінде келмейді. Ал сен өзіңнің қолыңдағы нәрсемен досыңмен бөлісесің бе? Әрине бөлісесің, иә? Себебі сен өте жақсы доссың. Ал ертегіні ары қарай тыңдайық. Мысық келмеген соң, мақта қыз мейізді өзі жеп қояды. Бірнеше уақыттан соң мысық келеді де, мақта қызға: «Мені неге шақырдың?» деп сұрайды. Мақта қыз оған жауап бермейді. Сонда мысық айтады: «Сен жауап бермесең, мен сенің сүтіңді төгіп тастаймын». Ал мақта қыз оған ерегісіп: «Сен менің сүтімді төгетін болсаң, мен сенің құйрығыңды кесіп аламын», дейді екен. Сөйтіп, екі дос ерегісіп, мысық мақта қыздың сүтін төгеді, ал мақта қыз мысықтың құйрығын кесіп алады. Ал сен досың екеуің солай жасайсыңдар ма? Әрине, олай жасауға болмайды, өйткені сендер доссыңдар. Содан мысық құйрықсыз әрине жүре алмайды. Ал мақта қыз сүт ішкісі келеді. Мысық бір кезде мақта қызға барып: «Мақта қыз, менің құйрығымды қайтарып берші», дейді екен. Сонда мақта қыз мысыққа: «Ал сен менің сүтімді әкеп бер». Мысық сүт әкелу үшін сиырға барады. «Сиыр, сиыр, маған сүт берші», дейді екен. Сонда сиыр: «Сен маған жапырақ әкеп бер, мен саған сүт беремін», дейді. Мысық тоғайға барады. Тоғайдан жапырақ сұрайды. Сонда тоғай: «Сен маған су әкеп бер, мен шөлдедім». «Су әкеп берсең, мен саған жапырақ беремін», дейді. Мысық су іздеп кетеді. Өзенге бара жатса, жолда иін ағашпен су әкеле жатқан қыздарды көреді. «Қыздар, қыздар, маған су беріңдерші». Қыздар оған айтады: «Сен бізге сағыз әкеліп берсең, біз саған су береміз».
Мысық сағыз іздеп дүкеншіге барады. Дүкенші, маған сағыз берші. Дүкенші былай деп жауап қайтады. Сен маған жұмыртқа келіп бер. Оның орнына мен саған сағыз беремін. Мысық өзіне жұмысын көбейтіп алды, иә? Сүтті төгем деп. Байқадыңдар ма? Мысық енді тауыққа барады. Тауық, тауық, маған жұмыртқа берші, деп жалынады. Ал тауыққа не керек? Әрине, оған жем керек, иә? Оның жемі дән екен. Тауық мысыққа айтады: сен маған дән әкеп бер, сонда мен саған жұмыртқа беремін. Дән іздеп келе жатқан мысықтың алдынан тышқан жүгіріп өтеді. Ол тышқанның артынан қуып барып, оны ұстап алады. Сол кезде байқұс тышқан былай деп жалбарынады: мені босатшы, мысық, сен не сұрасаң, мен саған соны беремін, дейді екен. Сонда мысық: маған дән берсең, мен сені босатамын. Әрине, тышқан дән беруге келіседі. Өзінің қамбасына апарып, жинап қойған дәнінен мысыққа береді. Оны алған мысық кімге барады? Әрине, тауыққа барады. Тауық оған жұмыртқа береді. Ал жұмыртқаны кімге береді деп ойлайсың? Дұрыс айтасың. Жұмыртқаны дүкеншіге береді. Дүкенші оған сағыз береді. Сағызды алып, ол қыздарға барады. Қыздар оған су береді. Суды тоғайға апарған мысыққа тоғай жапырағын береді. Жапырақты кімге апарады? Иә, жапырақты сиырға береді. Сиыр оған өзінің нәрлі, құнарлы сүтін береді екен. Сүтті мақтағызға апарып беріп, өзінің құйрығын алыпты. Ертегі саған ұнады ма? Бұл ертегіден біз нені түсінуіміз керек? Бұл ертегі бізді адамгершілікке, достыққа адал болу керек екенін, және досың шақырған кезде үнемі қасынан табылу керек екенін айтады. Солай ғой. Аулада бірге ойнайтын достарың көп шығар. Оларға да күнде кешкі жатар алдында ертегі тыңдайтыныңды айттың ба? Әрине, оларды да өзіңмен бірге ертегі тыңдауға шақыр. Демалысыңды көңілді өткізіп жатырсың деп ойлаймын. Енді мен ертегімді бастайын. Тырна мен түлкі жайында. Қу түлкі барлық ертегілерде бар. Байқадың ба? Ертеде түлкі мен тырна дос болыпты. Бір күні түлкі тырнаны үйіне қонаққа шақырыпты. Қымбаттым, маған ертең қонаққа кел. Мен дәмді тамақ пісіріп қоямын, дейді. Ертеңінде тырна түлкінің үйіне қонаққа барады. Түлкі досының алдына жайпақ тәрелкеге салып, ботқа береді. Тамақтан ал, қымбаттым, өзім пісіріп едім, дейді түлкі. Ал тырнаның қандай құс екенін сен білесің, иә? Тырнаның тұмсығы ұзын құс. Әрине, ол ұзын тұмсығымен жайпақ тәрелкедегі ботқаны жей алмайды. Ары шұқып, бері шұқып, жей алмай отырады.
Ал түлкі болса, ботқаны тілімен жалап-жалап тез тауысады. Бәрін жеп болған түлкі: «Айып етпе, достым, бұдан басқа менің тамағым жоқ», дейді тырнаға. «Ештеңе етпес, осыған да рахмет. Ертең менің үйіме қонаққа кел», деп тырна түлкіні шақырады. Ертесіне түлкі тырнаға қонаққа барады. Тырна болса, салқын көже дайындап, оны мойны тар құмыраға құйып береді. Ал түлкі мойны тар құмырадан ол көжені іше алмайды. Түлкіге тырна: «Же қымбаттым, қысылма, алып отыр», дейді. Ал түлкі болса, ар айналдырып, бер айналдырып, құмырадан көжені іше алмайды. Ал тырна болса, өзінің ұзын тұмсығымен шоқи береді. Бәрін жеп болған соң, тырна оған: «Ренжіме, қымбаттым, бұдан өзге тамағым жоқ», дейді. Бір аптаға тойып шыққысы келген түлкі ызаланып үйіне қайтады. Осымен ертегіміз тамам. Әрине, не ексең, соны орасың деген мақал осы ертеге дәл келіп тұр, иә? Ал біз досымызбен ондай қарым-қатынас жасамаймыз. Солай ғой? Жақсы. Ендеше, берек экранға жақында. Мен саған ақ тиін мен қасқыр туралы ертегі айтып беремін. Ақ тиіннің орманда мекендейтінін білесің, иә? Ол жүні үлпілдеген өте әдемі кішкентай аң. Ақ тиін бір күні бұтақтан бұтаққа секіріп жүріп, жерде ұйықтап жатқан қасқырдың үстіне құлайды. Қасқыр орнынан атып түрегеп, тиінді ұстап алады. Тиін қасқырға жалына бастайды. «Мені жеме, жіберші», дейді қасқырға. Қасқыр сол кезде оған былай депті: «Жарайды, мен жіберейін, бірақ менің бір сұрағым бар. Осы сендер неге үнемі қуанып, шат-шадыман болып жүресіңдер? Соны айтшы», дейді екен. Оған тиін: «Жарайды, айтайын. Тек мені бірінші босатшы. Әйтпесе, жүрегім дірілдеп, қорыққанымнан ештеңе айта алмай тұрмын», дегеннен соң, қасқыр тиінді босатады. Тиін секіріп ағаштың басына шығып, қасқырға былай дейді: «Сен, қасқыр, залымсың. Залымдық ішіңді жандырады. Сондықтан да әрқашан қапалы болып жүресің. Ал біз ешкімге зұлымдық ойламаймыз. Сондықтан да біз әрқашан қуанып, шат-шадыман болып жүреміз», деген екен. Сондықтан да өзің айналаңа шуақ шашып, елдің барлығына жақсылық ойлап жүрсең, сенің де көңіл күйің көтеріңкі болып, шаттанып жүретініңді ұмытпа. Осы қағиданы өмір бойы есіңе сақтайсың деп ойлаймын. Енді экранға берсек жақында. Ертегімізді бастаймыз. Мен саған бүгін тауық неге қыт-қыттайтынын айтып беремін. Оның сырын екеміз бірге білейік. Ертеде тауық пен тышқан дос болыпты. Күндердің күнінде тауық бір уыс
бидай тауып алады. Тышқаннан бидайды үгітіп беруін сұрайды. Тышқан сонда: «Чик-чик, чик-чик, мен үгіте алмаймын», дейді екен. Тауық амалсыздан бидайды өзі үгітеді. Диірменнен шыққандай майда ұн жасап, оннан қамыр илейді. Содан кейін ол тышқанға: «Енді мына қамырдан күлше пысыр», дейді. «Чик-чик, чик-чик, мен ерініп тұрмын, өзің пісіре салшы», деп тышқан пісірмей қояды. Содан соң тауық қамырдан бір таба етіп күлше нан пісіреді. «Нанды кім жейді?» дейді тауық. Сол кезде тышқан жүгіріп келіп: «Шиқ-шиқ, шиқ-шиқ, мен жеймін», дейді екен. Ал тауық болса, оған: «Бидайды үгітуге де, күлше нанды пісіруге де ешқандай үлес қосқан жоқсың. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей. Ал сен болсаң, еңбек етпедің», деп қыт-қыт, қыт-қыт деп ашуланып, тышқанды үйден қуып жібереді. Содан бері тауық тышқанды көрсе, қыт-қыттап, үрке қарайды екен. Қыт-қыттың сыры осы екен. Өте қызықты ертегі айтып беремін саған. Тыңдауға дайынсың ғой? Дайын болсаң, онда бастаймыз. Бүгінгі ертегі дегелектің сыйы деп аталады. Дегелек қандай құс екенін білесің бе? Дегелекті адамдар арасында басқаша аист деп атайды. Аист туралы естіген боларсың. Әрине естідің. Дегелек ұзын тұмсықты, ұзын сирақты, өте әдемі құс. Ол сулы жерлерді мекен етеді. Балық, жәндік, бақа сияқты жәндіктермен қоректенеді. Және де дегелек табиғаттың бізге берген ерекше сыйы. Оның біздің экожүйемізге пайдасы орасан зор екен. Енді ертегімізді бастайық. Баяғыда бір қария келе жатып, жолда аяғы сынған дегелекті көріп, оны үйіне алып келіпті. Оның аяғын таңып байлап, емдеп, дегелек жазылған соң, оны ұшырып жібереді. Бірнеше күн өткен соң, дегелек ұшып келіп, оның үйінің төбесіне қонып, үйдің ішіне ат басындай алтын тастап жіберіпті. Бұл дегелектің қарияға деген алғысы. Қандай ақылды құс, я? Өзіне жақсылық жасаған адамға алғысын айтып кетті. Дегелектің қарияға жасаған сыйы ел арасына тез тарайды. Көршілерінің аузының суы құрыды. Бір қомағай қарт бізде бір дегелектің аяғын сындырып әкеліп бағайық деп, балаларына ақыл айтып, арам ойға барады. Бір күні сол қомағай қарт отынға барса, өз ұясының төбесінде отырған дегелекті көреді. Таспен ұрып, аяғын сындырады дағы, ол дегелекті үйіне алып келеді. Аяғын таңып, бірнеше күндей емдеп, жазылған соң дегелекті бостандыққа жібереді. Жібереді де, дегелекті күнде тосумен болады. Ол да
қашан маған ат басындай алтын әкеп береді деп, күнде алтын тосып отыратын болыпты. Бірнеше күннен соң жегелек ұшып келеді. Бірақ ол қарияның үйіне ат басындай алтын емес, сарыбас жыланды әкеп үйдің төбесінен тастап жіберіпті. Алтын тосып отырған адамның үйіне жылан жауды деген не деген сұмдық. Өте қорқынышты, иә балалар? Ал көрші қарт болса, алтын тұрмақ басын қалай аман сақтаймын деп, өз үйінен безе қашыпты. Қомағай қарт көрсе қызарлығы мен арамдығы үшін осылай өз жазасын тартыпты. Дегелектің қандай ақылды және әділ құс екенін білдік, иә? Жақсылық жасасаң, алдыңнан шығап, ал қиянат жасасаң, оның да жазасы бар екенін осы ертегіден білуге болады. Жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем өзімнен деген сөз осыдан қалса керек. Көптеген халықтарда дегелек бақыт пен сәттіліктің символы деп есептеледі. Ал қазақ халқы болса, дегелекті қадірлі құс деп есептеп, оны кездестірсең, саған сәттілік келеді деген белгі деп есептейді. Дегелек жайлы ертегім осымен аяқталды. Сәлеметсің бе менің кішкентай досым? Саған менің ертегілерім ұнап жатыр ма? Ұнаса лайк басып, каналға тіркеліп, достарыңмен бөлісуді ұмытпа. Жарай ма? Бүгін мен саған түйені көрсе, жылқы неге қалтырайды деген ертегіні әңгімелеп беремін. Түйе мен жылқы қазақ халқының ерекше қадірлейтін төрт түлікке жатады. Төрт түлік дегеніміз ата-бабамыздың тұрмысында ерекше орын алатын үй жануарларының ортақ атауы. Олар халқымыздың асыраушысы, күнкөріс көзі әрі байлығы болып табылады. Бірақ жылқы түйені көрсе қалтырайды екен. Неге? Оны қазір ертегіден білетін боламыз. Ал кеттік, мен ертегімді бастаймын. Ертеде жылқы күнге қарап тұрып. Барлық жан жануарларға тіршілік сыйлаған қарапайым күн. Мені жануарлардың арасында ең әдемісі дейді жұрт. Оны мен өзім де сеземін. Бірақ мені бұдан да әдемірек етуге бола ма? Дейді. Қай жеріңді түзегің келеді? Дейді күн күлімсіреп. Егер менің сирақтарым ұзын болса, мен алдына жан салмайтын жүйрік болушы едім. Мойным аққудың мойнындай болса, бұдан да әсем көрік беруші еді. Ал төсім жалпақтау келсе, қазіргіден де алымдырақ болар еді. Оның үстіне адамзатты арқалап жүретін жотамда мәңгі ер тұрса, тіптен керемет болар еді. Жақсы, қалағаның болсын, сәл күте тұр, деп күн жерге түйені түсіреді. Денесі алпамсадай, түрі арбиған жануарды көргенде, жылқы қорыққаннан әрі жиіркенгеннен қалшылдап кетеді. Міне, сен қалағандай ұзын сирақ, аққудың мойнындай ұзын мойын, жалпақ кеуде, ері де дайын.
Сен осындай болғың келе ме? Деп күн сұрайды. Жоқ, жоқ, деп жылқы жауап береді. Ендеше жөніңді біл, дейді күн жылқыға. Саған өз бітімің жарасады. Әркім өз қасиетін бағалауы тиіс. Содан бері жер бетінде түйе өніп өсе бастайды. Ал жылқы болса, түйені көрген сайын денесі дір етіп қалтырай бастайды екен. Бірақ жылқы түйені көрген сайын қалтырауы ол қорқу емес, өз кемшілігін еске алып ұялғаны екен. Ал сен қандай ой түйдің бұл ертегіден? Әркімнің өз ерекшелігі мен құндылығы бар. Өзіңнің де, өзгенің де құндылығын бағалаған жөн. Жақсы балақай, бүгінгі ертегі саған ұнады деген ойдамын. Қазір көзіңді жұмып, сиқырлы орманның ішін елестетейік. Ол орманның ішінде не болып жатқанын білгің келе ме? Білгің келсе, экранға жақында. Мен ертегімді бастаймын. Ертегі айлакер, қу аң туралы. Ол қандай аң деп ойлайсың? Әрине, дұрыс таптың, жарайсың. Ертегі түлкі туралы. 6 түлкі ертегісін мен саған айтып беремін. Кең далада бірге тұрып, бірге жүріп, 6 түлкі дос болыпты. Ол 6 түлкінің ішінде бір түлкінің құйрығы шолақ екен. Шолақ дегеніміз құйрығы қысқа түлкі. Оны достары, сенің құйрығың жоқ, шолақсың, деп келемеждеп мазақ қылады екен. Ол түлкі ішінен, қап бәлем, мыналарды қалай орнына қойсам екен? Қайтсем бұларды өзім сияқты қылсам екен деген ойда жүреді. Бір күні ол достарына былай дейді. Қашанғы бұйығып жүре береміз, ішіміз пысты. Келіңдер, одан да бәріміз ойын ойнайық, дейді екен. Қалғандары оған келіседі. Жарайды, ойнасақ ойнайық, қане өзің баста, дейді екен. Шолақ түлкі әлгі мақтаншақ достарын ертіп, қалың орманның ішіне әкеледі. Содан кейін ойын шартын түсіндіріп, бесеуін 5 қарағайға құйрықтарын мықтап тұрып таңып тастайды. Ал өзі болса, бір төбенің басына шығып тұрады. Ойын шарты бойынша қалған 5-еуі көздерін жұмып тұруы тиіс екен. Бір кезде төбенің басында тұрған түлкі жан-жағына қарап, «Әй, туысқандар, сақтаныңдар! Ауыл жақтан бүркіт ұстап, тазы ерткен аңшылар келе жатыр!» деп айғай салады. Сол кезде қарағайға байланып тұрған 5 түлкі естері шығып, жұлқынып, қашуға ыңғайланады. Бар пәрменмен жұлқынған 5 түлкінің құйрықтары жұлынып қала береді. Сөйтіп, шолақ түлкі өзін келемеждеген 5 түлкіні де өзімен бірдей қылып,
оларды да шолақ қылыпты. Бұдан кейін алтауы да бірдей шолақ болғаннан кейін оны ешкім мазақтап, келемеждеп күлмейтін болыпты. Осымен менің ертегім аяқталды. Бұл ертегі не жайлы деп ойлайсың? Иә, досыңның мінін, кемшілігін бетіне басып, келемеждеудің дұрыс еместігі жайлы. Әрқашанда досыңа жақсы дос болып, оған қорған болу керектігі жайлы. Ал сен қандай доссың? Өте жақсы доссың. Әрине, мен оны білемін. Ал балақай, осымен ертегім тамам. Егер менің ертегім ұнаса, лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпа. Сәлеметсің бе балақай? Мен бүгін саған қонаққа келдім. Мен қоянмын. Кеш жарық балақай. Бүгін саған қонаққа қоянды шақырдым. Қояндардың ауылға жақын жерлерде, ормандарда мекендейтінін білесің ғой. Әсіресе қыстың күні қояндар аппақ тонын үстіне киеді. Ал көктем жаз айларында ол сұр түсті қоян болады. Ал енді бүгінгі ертегіміз қоян туралы болмақ. Ал қоян болғанда да жай қоян емес, мақтаншақ қоян туралы айтып беремін. Жақсы, мақтаншақ қоян туралы ертегі тыңдауға дайынсың ғой? Онда мен бастаймын. Баяғыда орманды бір қоян мекен етеді. Жазда рахат, орманда бәрі бар. Ал қыс болса, ол қоян өзіне азық іздейді екен. Ондай сәттерде шаруалардың астық қоймаларына түсіп, сұлы ұрлайды. Бір күні ол қоян астық қоймасына келсе, қояндардың барлығы сол жерде жүр екен. Сонда әлгі қоян тұрып, былай дейді: менің мұртым мойылдай, табандарым күректей, тістерім болат қанжардай. Мен ешкімнен де қорықпаймын, деп жатып кеп мақтанады. Мақтаншақтың бұл жайын қояндар қарғаға келіп баяндайды. Қарға мына мақтаншақ қоянды іздеп жүріп, бір бұтаның түбінде тығылып отырған жерінен тауып алады да, оны шұқып тисе бастайды. Сол кезде қоян қарғаға: қарға апатай, мен бұнан былай мақтанбаймын, маған тиіспеші, деп жалынады екен. Қарқ, қарқ, иә, сен не деп мақтанып едің? Деп қарға сұрайды. Мұртым менің мойылдай, табандарым күректей, тістерім болат қанжардай деп мақтанып едім, дейді қоян. Қарға оны біраз мылжалайды да, ендігі әрі мақтанушы болма деп жөніне қоя береді. Ал бірде тас үстінде отырған қарғаны иттер қағып түсіреді. Ал мұны көріп қалған қоян: қап аттеген-ай, қарғаға қалай көмектессем екен, деп ойлайды. Сөйтеді де, бұл мақтаншақ қоян сонымен қатар өте мейірімді екен. Ол қарғаны құтқару үшін бір төмпешіктің үстіне барып, шоқиып отыра қалады. Ал оны көрген иттер не істейді? Әрине қоянды ұстап алғысы келеді, иә? Барлығы қарғаны тастай салып, қоянның артынан жүгіре жөнеледі. Ал қарға болса, сол кезде иттерден құтылып, ағаштың басына қайтадан қонады. Қоян да жүгіргенде алдына жан салмайды. Ол да жүйрік. Ол иттерден қашып құтылып кетеді. Осыдан біраз уақыт өткен соң, қарға қоянды кездестіріп,
былай депті: жарайсың қояным, сен мақтаншақ емес, ақ жүрек, батыр екенсің, деп қоянға қарға алғысын жаудырыпты. Бұл ертегіден балақай, біз қоянның мақтаншақ емес, батыл, ержүрек екенін білдік. Солай ғой? Жақсы, осымен менің ертегім аяқталды. Әңгімеміз мейірімділік жайлы. Хикая жылы жүрек деп аталады. Бір күні кішкентай Аян ауыл шетіндегі орманға серуендеуге барады. Орманда келе жатып, ол бір қоянды байқап қалады. Қоян болса, қозғалмай орнында отырады. Оған не болғанын білу үшін жақындап барып қараса, қоянның аяғы сынып, қатты жарақаттанған екен. Ол қоянды қолына көтеріп алады да: «Қорықпа, мен саған көмектесемін», деп үйіне алып барады. Аян үйіне қоянды алып барып, анасына оның жарақаттанғанын айтады. Анасы Аянға көмектесіп, қоянның жарасын тазалап, дәкемен мықтап байлап қояды. Анасы Аянға: «Өте мейірімді бала болып өсіп келе жатыр екенсің. Мен саған разымын, балам», деп қуаныпты. Аян қоянды біраз уақыт бағып, оған жем, су береді. Бірнеше күннен соң қоянның аяғы жазылып, ол секіріп жүре бастайды. Ал қоянның аяғы әбден жазылған соң, Аян оны орманға алып барып, бостандыққа жібереді. Қоян оған алғысын білдіріп, бір орында секіріп-секіріп Аянның аяғына жақындайды да, қайтадан секіріп орманға қарай жүгіріп кетеді. Сол күннен бастап Аян мейірімділіктің тек қана жан-жануарларға емес, айналасындағы мұқтаж адамдарға да керек екенін түсінеді. Ол әрқашан айналасындағы адамдарға қол ұшын созып, көмек беруді әдетке айналдырады. Сонымен балалар, мейірімділік жүректен шыққан жылулық. Ол бізді жақсы адам етіп қана қоймай, айналамыздағы әлемді жақсы жаққа өзгертеді. Біз бүгін керемет хикаяны тамашалаймыз. Ол не туралы деп ойлайсың? Жарайды, сені көп қинамай-ақ қояйын. Бүгін біз қара мысық туралы хикаяны тамашалаймыз. Сен мысықты жақсы көресің бе? Үйіңде мысық бар ма? Қазір мысық болып көрші, ол қалай жүреді? Паңданып, аяғын ақырын басып, әдемі жүреді, Ал қалай мияулайды? Мияу. Дұрыс айтасың. Мияу деп мияулайды. Сен мысықтың досы болсаң, оған қандай көмек керек деп ойлайсың? Оны білу үшін қыздар дайындаған қойылымды тамашалаймыз. Қане кел, мысықтың басынан кешкенін бірге көрейік. Бір ауылда қара мысық өмір сүріпті. Ол үнемі мұңайып, жалғыз жүреді екен. Балалармен дос болуды армандап, олармен бірге ойнағысы келеді. Алайда, адамдар оны көшеден көрсе, беттерін басып, қаша жөнеледі. Себебі, ауыл адамдары қара мысық жолыңды кесіп өтсе, жолың болмайды деген ырымға сенеді. Ол мұңайып үйіне келіп, жылап жатады.
көзінен аққан жас бетін жуып кетеді. Сөйтіп жатып, ұйықтап қалады. Ұйықтап жатып, түс көреді. Түсінде бір сүйкімді қыз келіп, оған сүт беріп, оның досы болғысы келетінін айтып жатады. Қыз болса, мысықты басынан сипап оятады, ал мысық тәтті түсін қимай ұйықтай береді. Бір уақытта оянып, қасындағы қызды көріп қуанып кеткен мысық сүтін ішіп алады. Мен қара мысықпын, әдемі емеспін, менімен дос болғың келе ме? Дейді мысық қызға. Сен қара емессің, құлағыңның ұшы әппақ, және өте әдемісің, деп қыз мысықты құшақтайды. Мысық қуанып, сөйтіп екеуі ажырамас дос болады. Қойылым саған ұнады ма? Ал қара мысық пен оның досы сүйкімді қыз ше? Иә, олар да саған ұнаған болу керек. Бұл қара мысық жайлы хикая бізге нені үйретеді? Қара мысықты түріне қарап, оны жаман деп бағалау дұрыс емес. Адамның түр-түсіне қарап емес, оның іс-әрекетіне қарап бағалағанымыз дұрыс болады. Ал қара мысық қайтты? Ол өзінің қайсарлығымен барлық қиындықтарды жеңіп, ақырында өзіне өте жақсы дос тапты. Сен де өмірде кездескен азды-кем қиындықтарды өзіңнің қайсарлығыңмен жеңе білуің керек. Бұл хикаядан біз соны үйренуіміз керек. Осымен мен сенімен бүгінге қоштасамын. Саған тағы да бір жаңа ертегі айтып беремін. Жақсылап тыңда, мен бастаймын. Ертегі етікші мен бір көзді дәу туралы. Ертеде бір етікші болыпты. Ол өте кедей тұрған екен. Бала-шағасы көп екен. Үй ішін асырау үшін ел аралап, қобдиын арқалап, етік тігіп жүріпті. Бір күні бір танымайтын ауылға барып, қайтып келе жатқанда, жолда адасып кетеді. Адасып келе жатып, бір иесіз тұрған үйге кіреді. Иесіз тұрған қыстаудың ішіне кірген етікші пештің үстіне шығады да, қобдиын басына жастап, ұйықтап кетеді. Ал бір кезде салдыр-гүлдір еткен қатты дауыстан оянып кетіп, есікке қараса, есіктен бір көзді дәу кіріп келе жатыр екен. Пеш үстінде жатқан қандай адам? Деп сұрайды дәу. Пеш үстінде жатқан мен етікшімін, деп жауап береді оған етікші. Содан соң дәу оған бұйырып: қане шебер, мына үйге кір. Ертеңге дейін бір керемет етік тіксең, жаның аман қалады. Ал тікпесең, басыңды аламын, дейді де бір бөлмеге кіргізіп жібереді. Ал дәудің өзі ұйқыға кіріседі. Етікші болса, менің жанымды мынау дәу қайтсе де алады. Бала-шағамды кім асырайды екен? Деп қорқып отырады. Амалы таусылған етікші қобдиын ашып, етік тіге бастайды. Етік тіккенде де жай етік емес, ғажайып етік тігеді. Оның ерекшелігі, оны киген адам қалықтап ұшып, қалаған жеріне лезде жетіп алады. Бәрібір дәу қолынан өлемін. Одан да бұл дәуді өзім өлтірейін деп, етікші қолына өткір пышағын алып алады. Дәу ұйқыға кетті-ау деген кезде, етікші сыртқа шығып, қалықтап ұшып тұрады да, өткір пышағымен дәудің көзінен түйреп алады. Ер болсаң, 2 рет соқ, дейді оған дәу.
бір ретте жетер, деп етікші қалықтап ұшып барып, үйдің төбесіне қонады. Ал дәу болса, жарақаттан табан астында өлген екен. Ал етікші үйдің төбесіне шығып түнейді. Таң атқан соң, ол ертемен тұрып, дәудің үйінің ішін аралап шығады. Түпкі бөлмеге кірсе, бір темір сандық тұр екен. Етікші темір сандықты әзер ашады. Іші толған алтын мен күміс екен. Етікші өзіне керегінше алтын мен күмісті алады да, етігін киіп, өз ауылына дереу ұшып барады. Дәуден алған байлығының жартысын жетім мен жесірге таратып береді. Осылайша, етікші тұратын ауылдың тұрмыстары жақсарып, мұраттарына жетіпті. Ал етікші қартайған соң, оны балалар асырапты. Сөйтіп етікші өзінің шеберлігімен және өжеттілігімен өзінің мұрат мақсатына жеткен екен. Осымен бүгінгі ертегім тамам. Мен сенімен қоштасамын. Келесі кездескенше.